Мәжіліс және мәслихат депутаттығына кандидаттарды тіркеу аяқталды. Орталық сайлау комиссиясы парламент құрамына кіруге ниетті 7 партияның үміткерлерін анықтады. Осылайша 69 депутаттық мандаттан 281 адам үмітті. Олардың орташа жасы 45, 19 үміткер 29 жасқа дейінгі жастар болса, 80-і әйел кандидат ретінде ұсынылды. Тізімде 12 ұлттың өкілі бар. Бүгін орталық сайлау комиссиясында жеребе таратылып, әр партия өкілі бюллетендегі реттік нөмірін тыңдады. Соңғы дерек бойынша 329 адам тіркелген. Сондай-ақ насихат науқаны басталмай жатып, үгіт жүргізілгендер туралы белгілі болды. Бас прокуратура дәл осындай 5 заңбұзушылықты анықтаған. Оның біреуі талдықорғандық азамат. Ол WhatsApp желісінде үгіт жүргізгені үшін сот қаулысымен айыппұл төледі. Ал 4 кандидатқа қатысты. Бұл Астана қаласы, Тараз, Қарағанды қаласы бойынша бір мандаттық округтан шыққан кандидаттар. Бұл азаматтарға қатысты біз әкімшілік іс құжаттарын қазір орталық сайлау комиссиясымен бүгін тиісті ұсынысты жіберді келісім алу үшін. Әкімшілік құжаттар осы 4 кандидатқа қатысты сотқа жолданатын болады.